Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Қадірмен жамағат, қадірмен бауырлар. Пешін намазынан алдын Құран-ı Кәрімнің аяттарының түсіндірмесін жалғастырамыз. Келесі аят: Қала я адаму анбиъхум би асмаихим. Фаламма анбаъахум би асмаихим қала алам акул лакум инни аъламу ғайба ас-самавати вал арди ва аълама тубдуна ва ма кунтум тактумун. Білесіздер, бұған дейін аятта Алла Тағала өзінің халифасы етіп адамның жаратылуын қалады. Періштелерге бұл мағлұмат айтылған кезде олар Аллаға жерде бұзғындық жасайтын, қан төгетін адамды жаратып халифа қыласың ба? Біз сені әрдайым ұлықтаймыз, сені дәріптейміз деген кезде Алла оларға айтты: сендердің білмейтін нәрселеріңді мен білушімін деді. Және де Алла Тағала Адам алейхиссаламға бүкіл барлық нәрсенің атауын үйретті. Мынау су, мынау тау дегенде бүкіл жаратылыстың атауын үйретті. Алла Тағала Адам алейхиссаламға үйреткеннен кейін періштелерден атауын сұрағанда, періштелер білмейміз деді. Енді Алла Тағала айтып жатыр адамға: сен мына заттардың атауын айт. Енді кешегі қан төгетін, бұзғындық жасайтын адамды халифа етесің бе деген уәждеріңе жауап бермейсіңдер ме деген кейіпте оларға осы нәрсе айтылды. Яғни Алла оларға не деді? Ей адам, сен мына заттардың атауын айт деді. Және Адам алейхиссалам бүкіл бар нәрсенің атауын айтып берді, табжылмастан айтып берді, өйткені Алла оған үйреткен еді. Табжылмай айтып бергеннен кейін Алла оларға не деді? Мен жеті аспандар мен жерлердің көрінген көрінбеген нәрсесін білушімін, және сендердің ашық жасайтын және жасырып жасайтын нәрселердің бәрін білушімін, хабардармын деді. Демек, аяттың негізіне қарайтын болсақ, бұл аят жалпы адам ұрпағының білімге деген ұмтылысының, білімге деген құштарлығының негіз жатыр екен осы аятта. Сондықтан қадірмен жамағат, адам болғаннан кейін адамдық борышымызды, адамдық міндетімізді атқарып, білмеген нәрселерімізді үйреніп, білген нәрселеріміз басқаларға үйрету, бұл адамның борышы болмақ. Соттан қадірмен жамағат, Алла баршаларымызға пайдалы білімдер нәсіп етсін. Алла Тағала бізді бұл жерге қан төксін, жамандық жасасын деп біз жіберген жоқ. Үлкен негізгі мақсатымыз адам сияқты дүниеге келіп, адам сияқты дүниеден өту. Алла осы негізгі мақсатымыздан бізді айырмағай. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илайк. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الله اكبر.